Қалың елім, қазағым, қайран жұртым деп жырлаған қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлына биыл 175 жыл. Осыған орай Алматы қаласындағы ұлттық кітапханада Абай әдеби орталығы ашылды. Бұл шараның ұйымдастырылудағы басты мақсаты Абайдың рухани мұрасын кеңінен насихаттау. Осы Абайдың 170 жылына 75 жылына байланысты әр қайсымыз, әр саналы қазақ, әр осы біздің үлкен қоғамымыздың адамдары Абайды тереңірек біле бастап, әр қайсымыз өз-өзімізді тереңірек біле бастайтын болды. Бүгін мына жерде бастап атқан шараны іліп алып кету керек деп білемін. Тек қана Қазақстан бойынша емес, әлем бойынша кітап ордалары бар ғой. Соларға шығу керек біздің елшіліктер арқылы. Және сол барлық жерде Абай бұрыштары, Абай орталықтары шама келгенше ашылса, шама келгенше насихатталса, ол тек қана Абайды насихаттау емес, жалпы біріншіден қазақ насихаттау, екіншіден қазақтың данышпанының Абай тәрізді. Жалпы адамзаттың үлгісі боларлық құндылықтар, мұралар қалдырғанын біз танытар едік сол кезде. Бұл орталықта ақынның өмірі мен шығармашылығына арналған материалдар, шығармалары мен әлем халықтарының түрлі тілдеріндегі аудармалары, белгілі абайтанушылардың, филологтар мен жазушылардың еңбектері, сондай-ақ электрондық және музыкалық басылымдары да бар. Хакім Абайдың еңбектері әлем халықтарының көптеген тілдеріне, нақтырақ айтсақ, 17 тіліне аударылған. Біз әрқашында мақтан тұталамыз, Абай және Абай туралы 10,000-нан астам Абай туралы бізде мағлұматтама бар. Бізде қазіргі кезде барлық бөлімдерде Абай туралы кітап көрмелері ұйымдастырылып жатыр және Абайдың шығармалары 31 тілге аударылғанның барлық бізде бар және біздің сирек қорымызда 1909 жылы Санкт-Петербург қаласынан шыққан Абайдың өлеңдер жинағының түп нұсқасы біздің осы сирек қорда сақтаулы тұр. Жиынға ақынның ұрпақтары, белгілі жазушылар мен қоғам қайраткерлері және де Алматы қаласы әкімдігінің өкілдері қатысты. Асыл сөзді іздесең, Абайды оқы ерінбе деп Сұлтан Махмұт Торайғыров айтқандай, Абайдың шығармашылығымен тағы да бір табан жақын танысуға мүмкіндік туғанына көпшіліктен риза. Мейрамбек Төлешов, Думан Дәулетбақұлы, Асыл арна.